Бүгін облыстың қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері театрға жиналды. Құқық қорғаушылар Қазақстан полициясының 25 жылдығын атап өтті. Алдымен арнай тексерілген бейне баянды тамашалап, кейін 60 адамға Қазақстан полициясына 25 жыл естелік төсбелгісі тағылды. Қылмыстық атқару жүйесіне қосқан үлестері үшін төсбелгіге ие болғандардың арасында облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен қала басшысы Ілияс Испанов бар. Кеудесіне мерекелік төсбелгі таққандардың бірі Болат Мәмбетов. Әдет капитаны 17 жылдан бері қызметте, үш қыздың әкесі. Өңірдегі түзету мекемесінің бөлім бастығы 800-ден астам сотталушымен тәрбие жұмыстарын жүргізеді. Мінсіз қызметтеріміз дұрыс бағалап уақытымен қазір таңда негізі қызмет жасау оңай емес. Енді ертеден кешке дейін дегендей жүресің. Дұрыс бағдар беру сотталғандарға. Еңбегін бағалап, осындай жақсы бір қызметте бағалап отқан мемлекетімізге осындай жақсы бір 25 жылдығы бүгінгі орай, полиция күніне орай осы үздік деп танып. Ел қауіпсіздігі мен құқықтық тәртіпті бақылайтын қызметкерлердің еңбектері еленді бүгін. 10 қызметкер облыс әкімі мен облыстық мәслихаттың алғыс хатын алды. Тағы 7-і құқықтық тәртіпті қамтамасыз еткені және ішкі істер органдарына қосқан үлестері үшін түрлі медальдар, алғыс хаттармен марапатталды. Қызметімен үлгі болып, жас мамандар даярлаған ардагерлер де алғысқа бөленді. Сотрудники департамента ғылым системы. Бізде маман тапшылығы бар, әсіресе дәрігерлер қажет, теологтар да керек. Биыл теологтар қызмет ашылып, штаттар бөлінді. Енді осындай маман иелері қажет. Қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр. Аймақтағы қылмыстық атқару жүйесінде 500-ге жуық қызметкер бар, 30 офицер, ал сотталғандар саны 3000-ға жетеді. Асел Салимов, Алексей Оразов, Тәулік.